Қаратау ауданының шеткі елді мекендерінде сапалы интернет мәселесі өзекті. Былтыр онлайн оқыған оқушыларды сүріндірген болатын. Мұны қала басшылығы өте жақсы біледі. Сондықтан болар мәселені рет-ретімен шешуге кірісіп кетті. Интернет кезіндегі мына балаларымыз үйде оқыған кезде бәріміз көрдік, қалай интернеттің қажеттілігі бар. Қай елді мекендерде интернет жоқтың бәрін көргеннен кейін мына үлкен инвесторларды шақырып, әр елді мекенге оптикалық камера арқылы сапалы интернет беруге қамтамасыз етуге жұмысты бастап кеттік. Соның нәтижесінде 21-ші жылы 10 елді мекенге тартылды. Енді осы жердегі елді мекендерде қосылуға мүмкіншілік бар. Тарифке кіріп, келісімшарт қойып. 22-ші жылы, биылғы жылы мына елді мекендерге тартылатын болады. Көпшісі уже тартылып келе жатыр. Қалған елді мекендерге біз уже қарап жатырмыз. 23, 24, 25-ке жалпы 15 елді мекенден тартып, 25-ші жылы 100% сапалы интернет қамтитын боламыз. Әкім есебінде Достық, Асар, Асар 2, Шымсити, Ақжайық, Қайнарбұлақ, Бозарық шағынаудан тұрғындары шешімін таппай келген мәселелерін арқалай келіпті. Қала басшысы Мұрат Айтеновтың атқарған жұмыстарын тыңдай келе сұрақ жауапты қарша боратты. Біреуі жол салып беруді сұраса, енді бірі балалар спорт алаңшасының жоқ екенін айтты. Уақытында ана клуб болған, ол қазір мектеп балансында, оның неге қаланың балансын алуы болмайды, спорт алаңшасының жанындағы Тұрғарғай клуб дейді, аула клубтары дейді сияқты. Сол жерге барлығын салуы болады. Сол жер жеткілікті. Сол неге сол шешіп бермейсіздер? Мектептің территориясын оны істемейміз. Себебі болашақта адамда балдар өскен сайын біз мектептің қуаттылығын өсіреміз. Оны болса қараңызда бүгінгі күні мәселені шешемде біз болашақты көтереміз. Болашақты ұмытпау керек, сол мектептің ертең қуаттылығын ұлғайту үшін біз оны қазірден дайындау керекпіз. Сол себептен біз оны тапсырма бердік, бірақ қазір аудан әкімшілігі бірге қоғам белсенді жомарт азаматтар жерін беріп тұрса, салып береміз деп жатыр. Бүгінгі таңға дейін Тұран 2 шағын ауданының тұрғындары сапасыз салынған құрылысқа наразылығын білдіріп келген болатын. Енді алдына келген әкімге қордаланған мәселені жайып салды. Қыстай суық бөлмеде күнелткенін, не судың, не көгілдір отының әлі күнге дейін жөнді берілмегенін айтты. Сондай ақ жауын жауса жертөленің суға толатынын да жасырмады. Мысалға, свет көтермейіз, сіз айтқандай бағанағы, біз тек қана зависим только от света. Мысалы, январда көшіп бардық па, свет өшеді, тепло кетеді, газ жоқ, шай іше алмаймыз, бала ауырады, скорый шақырамыз, номер дома жоқ, далада жаңбыр жоқ, астымыз полный су, ол мәселе маған кім көмектеседі, шешімі керек. Проектная сметная документация біз қарайды, ол жерде стандартты емес мәселе. И екінші мәселе бізге ПСД-ден көрсетеміз сізге. И қосымша су болмау керек ол жерде, су болмаған, болмау үшін біз жұмыс істейміз. Екі күнгі жаңбырдың өзі астында су. Түсінікті. Бақылап аламыз жауапты. Сондай ақ есептік кездесуде көшелерді жарықтандыру, жол, ауыз су мәселесі назардан тыс қалмады. Қала басшысы Шымкенттің 2025 жылға дейінгі даму жоспары түзілгенін айтты. Осы орайда ауданның инфрақұрылым мәселесі рет-ретімен шешімін табады деп сендірді. Ал көтерілген әр мәселе хаттамаға толтырылып, шешу жолдары қарастырылады деді әкім. Мұрат Дүйсенбекұлы жеке басының мәселесімен келген тұрғындарды өзінің қабылдауына жазылуы қажеттігін ескертті. Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Рауан Тастанбеков, Нар Ньюс.